Ешқашан біреудің проблемасын шешпең деген сөз алғаш естігенде оғаш әрі қатыгез болып көрінуі мүмкін. Себебі біз кішкентайымыздан адамдарға көмектесу, қиындықта қолдау көрсету, жақсылық жасау сияқты құндылықтарды бойымызға сіңіріп өсеміз. Алайда бұл ойдың астарында маңызды өмірлік қағида жатыр. Мұндағы негізгі мағына басқа адамның өміріндегі барлық қиындықты өз мойныңызға алып, оның орнына шешім қабылдамаңыз дегенді білдіреді. Әр адам өз өміріне өзі жауапты болуы керек. Егер біз үнемі өзгелердің мәселесін шешіп жүрсек, олардың тәжірибе жинауына, қателігінен сабақ алуына және жеке тұлға ретінде дамуына кедергі келтіреміз. Кез келген қиындық адамның өмірлік тәжірибесінің бір бөлігі. Қиындық арқылы адам шыдамдылықты, жауапкершілікті, батылдықты және дұрыс шешім қабылдауды үйренеді. Егер әр мәселе туындаған сайын біреу келіп оны шешіп берсе, адам өз күшіне сенуді тоқтатады. Ол біртіндеп өзгелерге тәуелді болып, әрбір жаңа жағдайда сырттан көмек күтетін әдет қалыптастырады. Мұндай тәуелділік адамның өзіне деген сенімін әлсіретіп, дербес өмір сүру қабілетін төмендетеді. Мысалы, ата-анасы баласының барлық мәселесін өзі шешіп беретін болса, бала жауапкершілікті сезінбей өседі. Мектептегі тапсырмасын орындаудан бастап, достарымен болған келіспеушіліктерге дейін ата-анасы араласа берсе, бала өз әрекетінің салдарын түсінбей қалады. Кейін есейгенде де кез келген қиындыққа тап болғанда, біреу келіп көмектеседі деген оймен өмір сүреді. Ал шынайы өмірде әрдайым қолдау көрсете алатын адам бола бермейді. Сондықтан балаға бағыт-бағдар беріп, бірақ мәселені өзіне шешуге мүмкіндік жасау әлдеқайда тиімді. Достар арасында да осындай жағдайлар кездеседі. Кейде жақын адамымыз қаржылық, жұмыс немесе жеке өміріне қатысты қиындыққа ұшырайды. Біз оған көмектескіміз келеді. Алайда көмектесу мен оның орнына өмір сүрудің арасында үлкен айырмашылық бар. Дұрыс көмек кеңес беру, қолдау көрсету, тәжірибеңмен бөлісу немесе моральдық демеу болу. Бірақ барлық жауапкершілікті өз мойныңа алып, оның орнына шешім қабылдау дұрыс емес. Себебі мұндай әрекет уақытша нәтиже бергенімен, ұзақ мерзімде мәселені шешпейді. Бұл қағида әсіресе жұмыс орнында маңызды. Егер басшы немесе тәжірибелі қызметкер әріптестерінің барлық мәселесін өзі шешіп жүрсе, команда ешқашан кәсіби тұрғыдан өспейді. Қызметкерлер бастама көтеруге қорқады, қателесуден қашады және әр қадам сайын басшының көмегін күтеді. Ал басшы бағыт беріп, қажетті ресурстар ұсынып, шешімді қызметкердің өзіне табуға мүмкіндік берсе, ұжымның қабілеті артып, жауапкершілік деңгейі жоғарылайды. Әрине, бұл қағида ешкімге көмектеспеу кереккенді білдірмейді. Өмірде кейбір жағдайларда адамның шынайы қолдауға мұқтаж болатын кездері болады. Мысалы, денсаулыққа байланысты қиындықтар, төтенше жағдайлар немесе күтпеген ауыр оқиғалар кезінде көмек көрсету адамгершілік міндет. Бірақ күнделікті өмірдегі мәселелердің көпшілігінде адамның өзіне шешім іздеуге мүмкіндік берген жөн. Бұл оның тәжірибе жинауына, өз күшіне сенуіне және жауапкершілігін арттыруға ықпал етеді. Нағыз көмек адамның мәселесін оның орнына шешіп беру емес, мәселені өзі шеше алатындай жағдай жасау. Яғни оған қажетті білім беру, бағыт көрсету, жігерлендіру және сенім білдіру. Осындай қолдау адамның ішкі әлеуетін ашып, өмірлік қиындықтарды өз бетімен еңсеруге үйретеді. Бұл тәсіл тек жеке адамға ғана емес, қоғамның да дамуына оң әсер етеді. Себебі жауапкершілігі жоғары, дербес шешім қабылдай алатын азаматтар ғана тұрақты әрі табысты қоғам қалыптастырады. Қорытындылай келе, ешқашан біреудің проблемасын шешпеңіз деген сөз мейірімсіздікке шақыру емес. Оның негізгі мәні адамдардың өміріне толық жауапкершілік алмау және олардың өз мүмкіндігін дамытуына кедергі жасамау. Қолдау көрсету, ақыл кеңес беру және сенім білдіру маңызды, бірақ әр адам өз өмірінің шешімін өзі қабылдауы керек. Сонда ғана адам тәжірибе жинап, қателігінен сабақ алып, өмірдің кез келген сынағына төтеп бере алатын тұлға болып қалыптасады.